елімізде жаңа кен орындарын игеруге 13 миллиард доллар жұмсалады энергетика министрлігі қаржының ірі мұнайға жобаларын іске асыру жоспары аясында бөлінетінін хабарлады жалпы төрт жаңа кен орынын игеру көзделген инвестор бар осы арқылы бюджет түсімі артып жаңа жұмыс орындары ашылады деп күтіліп отыр әрі өзге кен орындарын барлау қатар жүріп жатыр өйткені теңіз қашаған және қарашығанақтаң қарашығанақтағы қор 40 жылда сарқылат деген болжам бар